Барлықтарыңызға сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Қасиет. Және, достар, біз осы видеомызда сіздерге арнайылап влог түсірмекшімін. Күн сабақ, 2 күн демалыс болғандықтан, мен сіздерге 2 күнім қалай өтетінін көрсететін боламын. И бұл видео сіздерге қызық болады деген үміттемін, ойдамын. Ал видео басталмай жатып, сіздер мені қолдап, лайктарыңызды басып кетіңіздер және де арнаға тіркелуді де ұмытпаңыздар. Жалпылама менде негізінде не дейін деп жатыр едім, видео салмағаныма жалпы 2 апта болған. Мен соны көріп шошып кеттім да, и сіздерге видео салайын деп жатырмын. Мен киім бәрін ауыстырып алдым, үйдің бәрін жинап тастадым и тамағымызды ішіп, ыдыс аяқтарды жуып, киініп алдым. Қазір біздер уже шығатын боламыз и ары қарай видеоны жалғастырамыз. Достар, бізде сағат 3 болды и біз уже шығып жатырмыз. Дала негізі күн болып тұр, бірақ по моему ауа райы, атмосферасы суық, күн шығып тұр, өтірік күн шығып тұрған сияқты болып тұр ғой. Сондықтан да мен мынау киімімді ауыстырып алдым. Жаңа киген жұқа, ол күздік тұғым, ал мынау қыстық болып кетті. Қыстық қой негізі, қалыңырақ. Сондықтан да осыны киіп алдым. Біз қазір уже жолға шығамыз, достар. Қазір там бірінші қайқа баратынымызды біз, по моему, бірінші ма, жоқ, біз, по моему, бірінші қазір Магнумға барамыз. Магнумнан заттарымызды аламыз, там посылкаға салып жүретін, апаға апарып беретін сондай заттарымызды алып аламыз. Сосын барып апаға барамыз, ападан келіп посылканы салып жүреміз да, кейінірек өзіміз келе береміз. И мен өзім Магнумнан канцелярский жақтан бір екі пәннің дәптерін алайын деп жатырмын и тоже андай бір резинка, сондай бұндай если табатын болсам, соларды да алатын боламыз. Бірақ алдында мен Магнумға барған кезде ондайдың біреуін таппаған болатынмын. Сондықтан осы кезде білмеймін енді, вообще таппай таппаймын, бар болса, алатын боламыз. Ал біз видеомызды бастаймыз, кеттік. Магнум қаяқта? Мына жақта тапсақ болады. Айфон, достар. Телефонға ма, неге айфон екен? Айфондар қаяқта? Бұндай камера бар екен, достар. Негізі мен Каспийден камера көргенмін. Ой, осы жерден алыппыз телевизор да, мама. Короче, телевизор, басқа нәрселерді осы жерден аламыз ғой біз. Айтпақшы, Дайсон бар екен, осындай шаш бұйралайтын или шаш кептіретін плойкаларды аламыз қазір. Достар, біздің плойка тұр ғой мынау, 10 мың теңгеге. Вот шаш бұйралайтын, достар. Құлата аласың, иә. Ой, короче, мама фенмен шаш бұйралайтын алды, қазір көрсетеміз, достар. Алдыңыз ба? Друзья, короче, алдық. Неужели біз ерте алып, солай тез тез алдық дегендей ғой. Друзья, біз неге Магнумға келдік. Мен негізі қаяқтан жүрдім? Канцелярияға барайын мен қазір. Мен негізі бөлек бөлек болып кеттім. Мамалар анаяққа кетіп қалды, короче. Е, достар, қараңдар. Бірдеңе алып кетпесем ұят шығар мына. Достар, мынаны қараңыздар. Астында стикерлер бар екен. Так. Мынау не өзі? Короче, тура мынау менің кассасымда бар. Тура соны алмай, басқашасын алайық. Мынау не тағы? Еще мынандай бар екен. Еще осындай. Мынау не? Не знаю, мынау не екен. Потом мынаны білмеймін. Ой. Короче, достар, мен осындай резинка, там, химияның дәптерін алдым. Короче, маманы тауып алдым. Мама осындай заттар алады екен. И біз қазір мына жақтан көре аламыз. Достар, қараңыздар, біз алдық. Бағасын енді көресіздер, біз қанша болған. Көп зат алдық қой, достар. Ой, дала қараңғы болып тұр. Достар, біздер, короче, посылканы сап жібердік. Жақта автобустар тұр. Біз қазір қайтамыз уже. Дала деген күшті болып тұр, достар. Мына, достар, қап-қараңғы кетті дала, қараңыздар. Адам почти жоқ десем қате шығар, адам тола, достар. Короче, достар, бізде таң атты, и бұл біздің демалысымыздың екінші күні. Мен сіздерге кешегі алған заттарымды қазір көрсететін боламын, себебі кеше біз 9:30-да қаладан үйге қарай қайттық. Өйткені мен сіздерге дала қап-қараңғы болған кезде мен сіздерге даланы көрсеткен болатынмын. Одан кейін біз 10:30-да ма үйге келдік. Осын шай ішіп, өйтіп бүйттік, сөйтіп жүріп ыдыс аяқ жудым, потом сосын ұйықтап қалдық, сол күйі шаршап кеттік. Енді қазір мен сіздерге кеше толық не алғанымды көрсеткен жоқпын, қазір көрсетемін. Бізде дәптерлерден осы екі дәптер алған болатынмын, химия және де алгебра. Мен оқу басталған кезде Магнумнан емес, әр пәндікін мен енді алып жатырмын. Бірақ мен енді басқа дәптерлерге 12-лікке бастаған едім да, оларды енді 12-лік біткеннен кейін осыларға жазатын боламын. Мен ойлағам ғой, былтырдағыдай бола ма деп. Былтыр біз өзі 12-ліктерге ғана жазғанбыз. Сосын стикерлер, вот осылай Today-ді алдым мен. Одан кейін, мынау, оказывается, мынау не десем жіп-жіңішке, бұл фигурная закладка для книг екен ғой. Масқара, достар, мен жақта тұрмын, не мынау деп ойланып тұрмын, мына жерді оқымағам, мына жерді оқып тұрмын ғой, не екенін Көру үшін сөйтсем, мына жерде жазылып тұр екен. Үйге келгеннен кейін барып, мына кітаптың арасына салып қояды екен ғой дедім. Ладно, енді по-любому әдемі екен. Ашайық. Вот осындай. Қараңыздар, панда. Ол екі жағында да екен ғой. Бір жағында ма екен. Қазір бір дәптердің арасына салып көрейік. Давайте русский языкқа салайық. Қай бет екенін зато сразу танып қоямын мен. Бірақ мынау жоғалтып алсам, иә? Ладно, русский язык емес, басқа бір блокнотқа там соған қоятын шығармыз. Кейін осы Today-ді ашамыз. Бұл стикер, достар. Қараңыздар, білмеймін, бірақ қанша теңге тұратынын ала салдым ғой. Сосын осындай ручкалар алдым. Короче, менде жасыл және қызыл ручка жоқ болатын. Дегенде негізі бар еді. Запастары бітіп қалды, одан кейін магазиндерден алам ғой деп жүрген кезде сол жерден көріп қалдым осындай оптом тұрғанын. Сөйтіп алдым, достар. Қазір көреміз. Қызылды көрейік. Вот, достар, сапалары өте зор екен. Кәдімгідей андай самопал емес. Вот. Негізі бұлар көбінесе маған конспектіге керек. Ей, достар, қараңыздар. Не деген итог. Бүкіл ақша қанша теңге болды деп ойлайсыздар? Неужели біз почти 45 000 теңге құртқанбыз ғой, достар. Осымен, достар, менің видеом аяқталды. Сіздерге ұнады деген үміттемін. Так что, өтініш, достар, қолдап кетіңіздерші мені. Ал мен сіздерге кешіктірмей аптасына бір рет видео салып тұрамын. Бұл алғаш рет 2 аптада бір рет видео салып жатырмын. Бұл нәрсе менде алғаш рет болып жатыр. Негізінен мен күнара немесе аптасына бір рет деген сияқты видео салатын едім. 2 апта деген ужас, достар. Так что осы видеоны көргеннен кейін бір аптадан кейін күтіңіздер. Бай бай.